Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және оқушылар, біз олиум тақырыбына байланысты бүгін есептерді, ұбытыда келетін есептерді оңай жолмен шығарып үйренетін боламыз. Яғни сіздер бір формуламен кез келген олиумге байланысты есептерді шығарып үйренесіздер. Енді бастапқы этапта мен сіздерге шығару жолын көрсетіп беремін, одан кейін мүмкіндігінше сабаққа белсенді қатысып, түсінбегендеріңізді сұрап отырыңыздар. Жарай ма? Сонымен, давайте бірінші. Олиум дегеніміз бірінші не? Жалпы осыны жақсылап түсініп алайық. Олиум жалпы енді 11 сыныптың программасында бар, сондықтан да ОБТ-да жиі кездеседі. Олиум бұл күкірт қышқылы өндірісінің соңғы өнімі. Жалпы күкірт қышқылын біз неден аламыз? Бірінші әрине кенді өртейміз. Бірінші сатыда, мысалы ол пириттің жануы болуы мүмкін, немесе күкірттің жануы болуы мүмкін. Нәтижесінде ең бастысы өнім күкірт не шығады? Диоксиді шығады. Екінші сатысында күкірт осы диоксидін әрі қарай неге дейін? Күкірт триоксидіне дейін тотықтырады, яғни SO3-ке дейін. Әрі қарай түзілген енді SO3-ті, түзілген SO3-ті суда ерітпейді, яғни күкірт қышқылында ерітеді. Неге суда ерітпейді? Себебі егер де біз мысалы SO3-ті суда ерітетін болсақ, H2O-да, нәтижесінде күкірт қышқылы пайда болады. Бізге қажетті, яғни күкірт қышқылы өндірісінде қажетті күкірт қышқылы пайда болады. Бірақ нәтижесінде көп мөлшерде не бөлінеді? Жылу бөлінеді. Бұл себебі экзотермиялық процесс. Бөлінген жылу түзілген күкірт қышқылын буландырып жібереді. Ал күкірт қышқылы, бұл өздеріңіз жақсы білесіздер, сұйық, иә? Ал ол буланып кеткеннен оны қайтадан салқындатып конденсациялау керек. Яғни оған қосымша нелер кетеді? Шығын кетеді, яғни фризерлер керек, салқындатқыштар, иә? Сондықтан да бізде осы, яғни күкірт қышқылы буланып кетпес үшін SO3-ті неде ерітеді? Таза күкірт қышқылында ерітеді. Сонда бізде не? Әлі ауыстыра аласың? Олиум Әлі пайда. ауыстыра аласың? Олиум бұл не болады? Қоспа болып табылады, иә? Оқушылар микрофонға бай боламыз, иә? Олиум деген, олиум бұл қоспа. Сәйкесінше қоспа. Қоспа бізде екіге бөлінеді. Қандай, оқушылар? Қоспа екіге бөлінеді. Қандай? Бетіміз тоже Біртекті, әртекті. Әртекті, дұрыс айтасыздар. Біртекті және әртекті. Енді біз біртекті қоспаны басқаша не деп айтамыз? Ерітінді деп айтамыз. Ал ерітінді бұл екі компоненттен тұрады. Неден тұрады? Дұрыс айтады, еріген зат және... Қазір, оқушылар, бір минут. Бір минут. Мында біреу бар ғой, аршақтыда анасымен ба біреумен сөйлесіп жатыр, бәрі записке жазылып жатыр. Оқушылар, мында пользователь зум деген екен, да? Оқушылар, микрофонға бай болыңыздар, болмаса просто запис не қылмас үшін шығарып жіберуге мәжбүр боламын. Сонымен, жалпы қоспа неде? Еріген заттан және неден тұрады? Еріткіштен тұрады. Солай емес па? Оқушылар, мен дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Еріген заттан және еріткіштен тұрады. Енді қараңыздар. Олиумдағы H2SO4 бұл еріткіш болып табылады. H2SO4 бұл еріткіш. Ал SO3 бұл не болып табылады? Еріген зат болып табылады. Сонда олиум деген ол қосылыс емес. Ол неге жатады екен? Қоспаға жатады екен. Олиумның не екені түсінікті ма оқушылар? Сұрақ бар ма? Түсінікті, сұрақ жоқ. Сұрақ жоқ. Енді олиумге байланысты есептерге кірсек. Олиумге байланысты есептердің барлығын біз мынау формуламен шығарамыз. Өздеріңізге скрин жасап алсаңыздар болады. Бұл әрине омега 1 көбейту М1. М1 қосу омега 2 көбейту М2. Тең жақшаның ішінде омега 3 көбейту М1 қосу М2. М2. Енді сіздерге толық түсінікті болу үшін бізде қараңыздар. Өздеріңіз шығарғанда әдетке айналдырсаңыздар болады. Мынаны үш не қыл? Мынау бізде мынау екеуі не? Бұлар араластырылатын ерітінділер. Араластырылатын ерітінділер. Ал мынау нәтижесінде алынған, мынау бұл не? Алынған немесе түзілген ерітіндіні біз оң жағына жазамыз. Ал екеуі бір-біріне қосатын заттарды қайқа жазамыз? Сол жағына жазады екеміз. Енді назар аудара қойыңыздар. Бізде нелерді беруі мүмкін?
Біріншіден қараңыздар. Бізге біріншіден, давайте, нақты есептер шығару барысында сіздерге толық түсіндіріп берем. Бұлай дейді. 9-да 8% күкірт қышқылының 100 грамм етіндісін дайындау үшін қанша су және қанша 30% олиум қажет дейді. Енді жаңа біз қараңыздар. Олиум не деп айттық? Олиум ол қоспа. Ол неден тұрады дедік жаңа? SO3. Егер де SO3-тің үлесі 30% болса, 30% болса, H2SO4-тің үлесі қанша пайыз болады? 70% болады. Енді қараңыздар, бұл олиумге арналған есептердің барлығында, егер де есептің шартында күкірт SO3-ті берсе, енді бізде SO3-ті не деп айтуы мүмкін? Күкірт 3 оксиді деп айтуы мүмкін, күкірт 6 оксиді деп айтуы мүмкін, күкірт ангидриді деп айтуы мүмкін, және күкірт газы деп айтуы мүмкін. Осы 4 зат SO3 туралы. Егер де сіздерде SO3-тің үлесі берілсе, біз оны әрқашан 1/225-ке көбейтіп отырамыз. Енді неге деген сұрақ туындайды? Оқушылар, мынау формуланы біз бір заттың ерітіндісі үшін қолданамыз. Ал енді бір заттың ерітіндісі үшін қолданатын болсақ, біз SO3-тің үлесін әрқашан неге айналдырып отыруымыз керек? H2SO4-тің үлесіне айналдырып отырмыз керек. Ал H2SO4-тің үлесіне айналдыру үшін біз күкірт қышқылы күкірт 3 оксидінен, яғни SO3-тен қанша есе ауыр екенін білуіміз керек. Ол үшін біз не істейміз? Просто күкірт қышқылының малярлық массасын аламыз. Күкірт қышқылының малярлық массасын кім біледі жатқан? 98. Оны күкірт 3 оксидінің малярлық массасына бөле саламыз. Сонда 98-ді бөлеміз нешеге? 80-ге. Сонда как раз 1/225 шығады. Яғни H2SO4 SO3-тен 1/225 есе ауыр деген сөз. Сондықтан да SO3-тің үлесін әрқашан 1/225-ке көбейтіп отырамыз. Бұл түсінікті ме оқушылар? Барлық есепті осылай аламыз ба? Иә, барлық есепті осылай аламыз. Қазір сіздер ерінбей сабақтың соңына дейін қатыссаңыздар, біз осы тақырып бойынша 30-да есеп шығарамыз. Сосын сіздер уже запросто ұйықтап отырып олиумның бүкіл есептерін шығара беретін боласыздар. 1/225-тің қақтан шығатынын түсінікті ма? Түсінікті. Иә, түсінікті. Онда мен өшірейін, өйткені маған қазір орын қажет. Әрі қарай, енді қараңыздар. Біз енді не істейміз? Мынаны 30-ды 1/225-ке көбейтіп, екеуін қоса саламыз. Сонда 30 көбейту 125. 36-та 75, оған қосамыз 70-ті. Сонда дұрыс айтады, 106-да 75 шығады екен. Енді қараңыздар. Бізде омега 1-іміз давайте M1 бұл ненің массасы болсын? Олиумның массасы болсын. Олиумның массасын біз білмейміз, сондықтан M1 деп алайық. Оны біз неше пайызға көбейтеміз? 106-да 75% көбейтеміз. Осы жаңа ғана есептеп алдық. Қосу. Біз судың массасын білеміз ба? Қосу керек. 18. Білмейміз. Жоқ, ол судың малярлық массасы. Ал біз қанша грамм су қосу керегін білмейміз. Сондықтан біз оны M2 деп алайық. Ал енді таза судың құрамында күкірт қышқылы неше пайыз болады? 0%. Өйткені таза судың құрамында күкірт қышқылы болмайды, е? Сонда тең омега 3-іміз неге тең? 9-да 8. Өйткені алынатын ерітінді деп тұр, е? Алынғанды біз оң жағына жазамыз. Көбейту не болады? 100 болады. Енді мынау санды 0-ге көбейтсең жойылып кетеді. Сонда не шығады? M1-ді табу үшін не істейміз біз? 980, 9.18 100-ге көбейтсеңіздер, е? Бөлеміз 106-да 75-ке. Сонда 980 бөлу 106-да 75. Сонда 9-да 18 шығады. Ағайына 106-да 75 деген қайдан шықты? 106-да 75. Міне мынау шығардық қой. Олиум SO3-тің үлесі 30% болса, оны 1/225-ке көбейтеміз. Оған мынау 70%-ді қосамыз. Сонда 106-да 75 шығады. Сұрақ бар ма? Ағай, әрдайым осылай қосып отырамыз ба? Иә, әрқашан осылай қосып отырамыз. Сұрақ бар ма? Ай, 9-да 8-ді неге 100-ге көбейттік? 9-да 8-ді? Енді мынау 100 грамм беріп тұр ғой. 9-да 8%-ды 100 грамм етінді алу керек деп тұр ғой. Түсінікті ма әлде түсініксіз бе әлде оқушылар? Оқушылар, кері байланыңыз. Түсінікті ағай. 90-да 82 грамм. Бұл бірінші есеп. Бұл мектеп кітабындағы есептер ғой, шығарып жатқанбыз па. Екінші. 40% дейді, күкірт қышқылының ерітіндісін алу үшін 500 грамм
20% күкірт қышқылы етінсіне күкірт 6 оксидінің қандай массасын қосу керек дейді. Қазір енді қараңыздар, күкірт 6 оксиді деп отырғанымыз бұл SO3. Оны 4 түрлі әдіспен айтуға болады дейді. Қазір 20 тағы да жаз кетейік. Бірінші күкірт 6 оксиді. Бұл қандай әдіс? Оқушылар. Бұлай атау қандай әдіс? Тривиалды ма? Римдік әдіс, е? Римдік әдіс. Екінші тағы қандай әдіс болады? Күкірт? Күкірт ангидриді. Күкірт триоксиді деп айтуға болады, е? Иә. Бұл қандай әдіс? Оқушылар, сіздер бұның бәрін білулеріңіз керек. Грек әдісі. Үшіншіден. Тағы қалай атауға болады? Күкірт ангидриді. Дұрыс айтады. Күкірт ангидриді. Бұл қандай әдіс? Дәстүрлі. Немесе күкірт газы деп айтуға болады, күкірт газы. Сонда бұны жалпы 4 түрлі атауға болады екен. Барлығы не туралы сонда? SO3 туралы. Скрин жасауға қойыңыздар, мен жазуым страшно екен. Оқушылар. Скрин жасап алдыңыздар ма? Иә, жасап алдық. Түр жасап алдық. Ары қарай кеттік. Онда өшірем. Енді қараңыздар. Бізде жаңағы омега 1 көбейту М1 қосу омега 2 соңғы рет жазам. Ары қарай өз естеріңізге сақталып қалған шығарда. Тең не болады? Тең омега 3 көбейту не болады? М1 қосу М2 не? Сонымен 40% күкірт қышқылының ерітінісін алу керек. Сонда 40% деген ол қайсысына жатады? Омега 1, омега 2, омега 3 қайсысы? Алу керек зат біз қай жағына жазамыз дедік. Омега 3. Омега 3. Дұрыс айтады. 40% омега 3. Сонда 500 грамм. Бұл М1 е. Көбейтеміз неше пайызға? 20%. Бізге М2 белгісіз. Өйткені күкірт 6 оксидінің массасы белгісіз. Оны М2 деп аламыз. Енді күкірт 6 оксиді бұл SO3. 20%-нен тұрады. Таза күкірт 6 оксиді дұрыс айтады. Ол 100% өзінен тұрады. 100%-дан тұрады. Ал егер біз SO3-тің үлесін әрқашан нешеге көбейтеміз дедік? 1,225. 1,225-ке. Иә, 100%-ды көбейтеміз 1,225-ке. Сонда неше болады? 122,75% болады. В общем, оқушылар, сіздерге SO3 берілсе, всегда 122,75-ке көбейте бересіздер. Қайықтан шыққан түсінікті ғой, тең не болады? 40% алуымыз керек. М1-іміз нешеге тең болды? 500-ге, М2-іміз не болады? Белгісіз, көрдіңіздер ма? Бәрі осы теңдеу, осы теңдеуді шығарасыздар, жауап шыға береді. 500-ді 20-ға көбейтеміз 10,000. Қосу 122,5 М2 тең 40-ты жақшаны ішін ашамыз, әрбір мүшесіне не істейміз? Көбейтеміз 20,000. Қосу не болады? 40 М2. Ары қарай, енді 10,000 наяққа барып азайтылады, 40 наяққа сол жаққа барып азайтылады. Сонда 82,5 М2. 82,5 М2 тең не болады? 10,000 болады. Солай емес па? М2 тең 10,000-ды неге бөлеміз? 82,5-ке. Дұрыс айтады, 82,5-ке. Сонда 121,5. Сұрақ бар ма? Жоқ. Түсінікті е? Оқушылар, сұрақтарыңыз болса, қойып отырыңыздар. 122,5 қай жерден шықты дейді? Оқушылар, қараңыздар. SO, егер де есептің шартында SO3-тің үлесі берілетін болса, біз жаңа айттық қол 100%-ға теңдеп. Оның үлесін әрқашан 1,225-ке көбейтіп отырамыз. Ал енді тағы сұрақ. 1,225 қайықтан шықты? Оқушылар? 98,80-ге бөлесін. Дұрыс айтады. 98-ді күкірт қышқылының малярлық массасы неге бөлесің? SO3. SO3-тің малярлық массасы. Бұл ма? Сұрақ бар ма екінші есеп бойынша? Жоқ. Келесі, үшінші есеп. Массасы 20 грамм 10%-лық олиумды 40 грамм 20% күкірт қышқылының еріткенде алынған күкірт қышқылының масса үлесін есептеңіздер. Егер де бізде олиум десе біз не істейміз? Олиум десе мынау әрекет жасаймыз. Олиум неден тұрады дедік жаңа? SO3-тен тұрады және H2 SO4-тен тұрады. Олиум мынау 10% болса, SO3 мынау 10% деген как раз ол SO3-тің үлесін береді. Ал H2SO4 неше пайыз болады?
90. Өйткені екеуінің қосындысы нешені беру керек бізге? 100-ді беру керек. 100-ді беру керек. Ал енді SOH-тың үлесін біз әрқашан нешеге көбейтіп отырамыз? 1-де 225-ке. Иә, 1-де 225-ке. Сөйтіп екеуін қосамыз, 100-ді, а 10-ды 1-ке 225-ке көбейтеміз, 12-ден 25 қоссаңыздар, сонда 102-де неше болады? 25% болады. Шыққаны түсінікті ма оқушылар? Иә. Түсінікті. Әрі қарай, сонда не болады? 20 көбейту, 20 граммен көбейту не болады? 102.25 қосу 40 көбейту не болады? 20% тең не болады? Омега 3 көбейту, бірінші массамыз 20, екінші массамыз 40. Болды бағанақ теңдеу. Сұрақ бар ма? Жоқ. Әрі қарай енді теңдеуді шығаруды математиканы менен жақсы білетін шығарсыздар да. Тең омега 3 көбейту не болады? 60 болады, е? Сонда 2045-ке қосамын 800-ді. 2845, оны бөлем нешеге? 60-қа. Да, омега 3 шығады. 2845-ті 60-қа бөлсек, 47-де 42 шығады екен. Процентпен. Сұрақ бар ма? Жоқ, түсінікті. Түсінікті. Әрі қарай кеттік. Күкірт қышқылының 60%-лық ерітіндісін алу үшін дейді массасы 300 грамм, 20%-лық күкірт қышқылының қанша грамм HKSO4 0.3 болатын олиум қосу қажет дейді. Енді қараңыздар, бізде уже мындағы HKSO4 көбейту 0.SO3 деп уже SO3-тің несін беріп қойған? Формуласын беріп қойған. Алдымен біз осындағы SO3-тің несін тауып алуымыз керек? Процентін тауып алуымыз керек, е? Әрқашан біз процентін тауып аламыз ғой. Сонда бірінші омега SO3-ті тауып алу үшін, олиумдағы SO3-ті тауып алу үшін, біз SO3-тің молярлық массасы 80, 80-ді көбейтеміз нешеге? 0.15-ке. HKSO4-тікі 98, а оған қосамын нешені? 40-ты. Өйткен 80 0.15-ке өтсен, көбейтем неше пайызға? 100%-ға. Сөйтіп SO3-тің үлесін тауып алу. Сонда 40-ты бөлем нешеге? 100. 40-қай жерден шықты? 40-ты бөлем нешеге? 198-ге. Сонда 20.2% болады. Оқушылар бұл түсініп ма қақтан шығып атқаны? Не үшін бұлай істеп атқаны? 40-қа түсінбедім. Мынау 40 қайдан шықты? Қараңыздар, бізде надай формула білесіздер ғой, омега еріген зат тең не болады? Масса еріген зат, бөлінген масса ерітінді көбейту 100% деген формуланы білесіңдер ғой, е? Иә. Ал енді масса ерітінді неден тұрады? Масса ерітінді тең масса еріткіш, еріткіш қосу не болады? Масса еріген зат. Солай емес па? Жаңа SO3 ол еріген зат дедік бізде, SO3. SO3-тің 0.05-і бар. Ал HKSO4 не болады бізде? Еріткіш болады. Енді HKSO4-тің молярлық массасы 98, SO3-тің молярлық массасы қанша? 80. 80-ді алдындағы 0.15-ке көбейтсек неше шығады? 80-ді 0.15-ке көбейтсек 40 шығады. Міне как раз осы 40-ымыз. Түсінді ма? Иә. Енді олиум неше пайыз екен бізде? Олиум жаңағы SO3-тен тұрады деп. 20%. 20-да 2%. Ал HKSO4 неше пайыз болады сонда? 100 азайту 20.2, сонда 79.8 болады. Оқушылар түсінікті болады ма? Не үшін бүйтіп істеп жатқанының бәрі? Иә, түсінікті. Иә. SO3-тің үлесін әрқашан біз нешеге көбейтеміз? 1.225-ке. 5-ке. Иә, 20.2 көбейту 1.225 қосу 79.8, сонда 104 бүтін не болады? 545 болады. Әрі қарай жаңа формулаға қоя саламыз. 60%-лық ерітіндісін алу үшін массасы 300 грамм дейді. Сонда 300 көбейту неше пайыз болады? 20% қосу 104.545 көбейту не болады? M2, өйткені біз олиумның массасын білмейміз ғой, тең 60% көбейту не болады? M1-іміз қанша? M1-іміз 300 қосу M2. Болды, осы теңдеуді шығара саласыздар. Сұрақ бар ма? Оқушылар? Жоқ. Давайте онда тестер шығарайық. 6000. 6000. 104.545 M2. Тең. Мынау 18000 жаңылмасам.
18 мың қосу 67 болады. Әрі қарай, 60 мына жақтан кеп аз айтылады, 44,545 M2 тең не болады? 12 мың болады, солаймыз ба? Yeah. Дұрыс шығарып атырмын ба, әйтеуір сіздер айтып-айтып қойыңыздар, мен өтірік кейде ұрып шығара берем. M2 тең, я-я деп келсермейдер бәріне. 12 мыңды бөлем нешеге? 44,545-ке. 12 мың бөлу 44,545. Сонда 269,4 грамм шығады. Сұрақ бар ма? Сәл күрделі есеп екен ағай. Иә, бұл неге? Олиумның мектеп кітабында есептердің барлығын осы немен шығара білулеріңіз керек бәрі. Сұрақ бар ма? Мен енді қосып жауабын түсіріп тұр ғой. Иә, ол жауап қате. Жауап қате. Мен енді қосылдым түсінбедім. Давайте дальше. Қазір үлгі түсініп аласыз қазір. Главное. Тағы да 30 есеп шығарамыз дегенше. Сонымен қараңыздар. SOH-тың массалық үлесі 10% болатын олиум етінісін алу үшін 180 грамм суда еріту қажет күкірт ангидридінің массасы дейді. Сонымен бізге не қосып тұр? Су беріліп тұр. В общем, қараңыздар. Есептің шартында сіздерде не берілуі мүмкін? Масса су берілуі мүмкін, не H2O берілуі мүмкін. Оны біз әрқашан неше пайызға көбейтеміз? 0%-ға. Солаймыз ба? Yeah. Екінші сіздерге масса не берілуі мүмкін? SO3 берілуі мүмкін есептің шартында. Біз оны әрқашан неше көбейтеміз? 1,225%-ға. Ал егер олиум берілсе, біз былай істейміз, е? Олиум берілсе, мысалы бізде 10%-да олиум деп тұр. Онда SO3-тің үлесі 10%, ал H2SO4-тің үлесі неше пайыз болады? 90% болады. 90. Мынау SO3-тің үлесін 1,225-ке көбейтеміз, е? 1,225-ке. Сонда мында қанша шығады? 102,25 шығады. Әрі қарай енді формулаға қойып істей бересіздер. Масса 180 грамм, бұл судың массасы, оны көбейтемін 0%-ға. Қосу, бізде SO3-тің үлесі белгісіз, біз оны қанша көбейтеміз? 122,25-ке тең 102,25 қосу не болады? Көбейту жақшаның ішінде 180 қосу M2 болады. Көрдіңіздер ма? Егер сіздер дәстүрлі әдіспен шығарып үйренсеңіздер, әр есеп әр түрлі жолмен шығар. Оқушылар, түсінікті ма? Әрі қарай, енді давайте шығарайық. 122,05 M2 тең 102,25-ті көбейтемін нешеге? 102,25 көбейту 180. 18,405 қосу 102,05 25 M2 болады. Енді 20,25 M2, яғни мен 122,05-тен 102,05 тең не болады? 18,405. Сонда M2-ні табу үшін 18,405-ті бөлемін 20,25-ке. Сонда 909 грамм шығады. Бұл бізде С жауабы. Сұрақ бар ма? Оқушылар. 122 деп ешқандан шықты ғой. Ағай, 122 деп ешқандан шықты. 122 деп ешқандан шықты. Біз SO3-тің үлесін әрқашан қайықта неғып отырамыз. SO3-тің үлесі ол, егер де SO3 күкірт ангидриді берілсе, ол SO3 қой. SO3 ол 100% өзінен тұрады деп айттық қой. Солай емес па? Ол 100% өзінен тұрады. Кез келген зат ол 100% өзінен тұрады ғой. 100% өзінен тұрса, значит, оның үлесімізді әрқашан 1,225-ке көбейтіп отырамыз. Ал 1,225 қайықтан шығады. Ол күкірт қышқылының H2SO4-тің малярлық массасы неге бөлеміз? SO3-тің малярлық массасына. Яғни 98-ді бөлеміз 80-ге. Яғни SO3-тен қарағанда H2SO4 1,225 есе ауыр деген сөз ғой, оқушылар. Сұрақ бар ма тағы да? Сұрақты. Түсінікті. Жақсы. Әрі қарай кеттік. 15%-ық олиум ерітінісін алу үшін 250 грамм 60% күкірт қышқылының ерітінісіне қосу қажет күкірт 6 оксидінің массасы дейді. Сонымен бұнда не істейміз енді? Олиум десе біз не істейді не қарқашан? SO3 деп жазамыз және? SO3-тікін, H2SO4. SO3 15% болса, H2SO4 неше пайыз болады? 85. 82-ның қосындысы 100-ді бергіреге. SO3-тің үлесін біз неше көбейтеміз? 1,220.
Беске. Беске. Бір бүтін 225 көбейті 15. 18 бүтін 75 оған қосам неше? 85-ті. Сонда 103 бүтін 375. Енді олиум алу үшін сонымен күкірт 6 оксиді. Сонымен не істейміз біз? 250 көбейту неше процент? 60 процент қосу. Біз күкірт ангидридінің массасын білмейміз. Емек, оны неше көбейтеміз? 122 де 5-ке көбейтеміз. Яғни 1.225 100-ге көбейтеміз. Дұрыс айтасыз. Сонда 103.375 көбейту не болады? М1-іміз 250 қосу, М2-іміз белгісіз. Көрдіңіздер ма, бүкіл бізде есептің мазмұны. Аға, бір сұрақ қой жіберейінші. Иә. Егер SO3 беріліп, массасы беріліп тұрса, оны 122.25-ке қойып жібереміз, а? Иә, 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 дұрыс айтасыз. А, болды, да? Иә. Оқушылар, қараңыздар. Бізде жаңадан бері шығарып отырған есептеріміз бар ғой, есептеріміздің. Мәтіндері әртүрлі. Егер де сіздер дәстүрлі әдіспен шығарсаңыздар, олардың әрқайсының жолдары әртүрлі болады. Ал біз барлық есептерді бәрін бір жолмен шығарып отырмыз. Жаңа омега 1 көбейту m1 қосу омега 2 көбейту m2 тең омега 3 көбейту m1 қосу m2 деген немен. Менің сіздерге көрсетіп атқан әдісім самый лучший, менікінен басқа оңай әдіс жоқ деген мақсатта емес. Просто бұл әдісті меңгеріп алсаңыздар, ұбытыда барлық есепті олиумге арналған бір жолмен шығара беруге болады. Яғни бір рет әдеттеніп шығарып алсаңыздар, одан кейін уже ойланбайсыздар. Тез-тез осы жолға салып шығара бересіздер. Түсінді ме? Қайсы жол, қайсы алгоритм деп еске түсіріп отпайсыздар. Бірақ егер де сіздер басқа дәстүрлі әдіспен шығарып үйреніп қалсаңыздар, шығара беріңіздер. Үйренген жау атыспаққа жақсы деп, үйренген әдістеріңізбен де шығара берсеңіздер болады. Бірақ бірнеше әдісті білген зияндық етпейді. Түсінікті ғой, сондықтан да бұл әдіс жұмыс жасайды, бұл әдіспен есептер шығаруға болады деген мақсатта. Бұл ретте барлықтарыңыз бүгіннен бастап тек осы әдіспен шығарыңыздар деген сөз емес. Сұрақ бар ма оқушылар? 250-ді көбейтеміз нешеге? 60-қа. Сонда неше болады? 1500-е, 15000 қосу. 122.5 M2 тең. Енді жақшаны ашамыз, е? Жақшаны ашу деген сөз ішіндегі әрбір мүшесіне не істейміз? Көбейтеміз, е? 103.375 көбейту 250. Сонда 25-те 243. Қосу не болады? 103.375 M2 болады, е? Жақшаны ашты. Енді 25.843.75-тен азайтам нені? 15.000-ді. Сонда 10.843.75, е? Ал 122.5-тен азайтам нені? 103.375-ті. Сонда 19 бүтін не болады екен? 125 M2. Осы жерден M2-ін табу үшін не істеймін? 10.843.75-ті бөлемін нешеге? 19.125-ке. Сонда 566.99. Ну, енді жуықтағанда бір жауап шығады. Не? Сұрақ бар ма? Жоқ. Қатты түсінбедім. Ал? Қатты түсінбедім. Бұл қалай қатты түсінбедім деп. Ортасынан кірдім да? А, солай айтсаңшы. Қатты түсінбедім деген, типі до конца түсінбедім деген сөз бе? Қараңыздар, қазір давайте мынау есептің бәрі сақталады, сосын қайталап көресіз, иә, мына жерге дейін қалай келген. Давайте біз келесі есепті шығара берейік, сосын іс әрекетке түсінбей жатсаңыз сұраңыз. Сонымен былай дейді. SO3-тің массалық үлесі, біз бұны шығардық жаңа, иә. Былай дейді. 480 грамм 90% күкірт қышқылының ерітіндісін алу үшін 10% олиуммен 60% күкірт қышқылының ерітіндісінен қанша граммнан алу қажет дейді. Енді бұл да ОБТ-да келеді. Жүйе құрамыз ғой. Қатарлы. Иә, бұл да уже жүйе құрып шығару керек. Біз не істейтін едік? Егер олиумды көрсек, біз не істейтін едік, оқушылар? Олиум десек, біз екі стрелка шығарамыз. SO3 стрелка не болады? Ашекте SO4. SO3-тікі 10%, ал мынаның не болады? 90%. Оқушылар бір 15-20 есеп шығарсаңыздар, бәрі бірдей сияқты болып қалады өзі. Сосын оны даже ойланбай-ақ тесте шығара бересіздер. Көрдіңіздер ма, сандар өзі қайталана береді негізі. Әрі қарай мынау 60% күкірт қышқылының ерітіндісі. Сонымен бізде 102 бүтін не болады? 25 көбейту не болады? M1 қосу 60% бұл күкірт қышқылының ерітіндісі ғой. Біз оны да білмейміз. M2 тең
90 көбейту 90% көбейту не? 480 грамм. Е? Бұл бір. Көріңдер ма, бізде екі белгісі айнымалы болып қалды. Бірақ біз қандай формулаға қойып атырмыз негіз? Омега 1 көбейту М1 қосу омега 2 көбейту М2 тен омега 3 көбейту не болады? М1 қосу М2 деген. Сонда біз мына жерде мынау екеуінің қосындысы қанша болып тұр бізде? Оқушылар? 480 болып тұр. Міне мынау математикадағы жүйелеріңіз шықты. Осы жерден біз мәні кішкентай M2-ні тауып алайық. M2 тең не болады? 480 азайту M1 болады. Әрі қарай енді мәніне қоя саламыз. Мына жерге M2-ге. Сонда 102.25 көбейту M1 қосу 60 көбейту не болады? 60 көбейту не болады, оқушылар? 480 көбейту азайту M1 тең 90 көбейту. Давай 90 480 көбейту салайық. 480 көбейту 90. Сонда 43200. Әрі қарай жақшан ашамыз енді. 102.25 M1 қосу 480-ді көбейтем 60-қа 28800 азайту 60 M1 солаймыз ба? Тең 43200. Сонда 42.25 M1, яғни нау 122-німіз M1-ден 61-ді 60-тадық, е? Тең 43200-ден азайтам нешені? 28800-ді. Сонда 14000 не болады? 400 болады. Сонда M1-ді табатын болса, 14400-ді бөлем нешеге? 42.25-ке. Сонда 341 болады. 341 грамм болады. Сонда бізде А жауабы болады бірінші. Егер де M1-іміз 341 болса, M2-ні табу үшін 480-ден 341-ді не істейміз? Айырамыз. Азайтамыз. Сонда 139 шығады. Екінші жауап не болады екен? F болады. Сонда A, F варианты. Сұрақ бар ма? Оқушылар? Әлде бәрі түсінді ма? Ну, вообще күрделі екен. Иә, yeah, бұл жүйе арқылы шыққаннан кейін сондай болады. Ары қарай кеттік онда. Мынау оқушылар, давайте біз енді презентациядағы барлық есепті бітірдік. Енді қазір біз недегі барлық есепті шығаруымыз керек. Міне, мынау недегі. Документтегі және оқушылар жіберген есептер бар. Міне, көрініп тұр ма сіздерге? Иә, көрініп тұр. Көрініп тұр. Қазір енді осын шығаруымыз керек. Бірақ оқушылар, давайте былай істейік. Бізде қазір 4 минуттан аз уақыт қалды. Сондықтан да мен завершитті басайын. Сіздер қайтадан сразу жаңа сілтеме арқылы қосылыңыздар. Сосын осы дағы 20 есепті до конца шығарып, до конца көріп, неғысаңдар, ол кезде олиум тақырыбын толық түсінесіңдер деген ойдамын. Давайте қазір сразу қайтадан қосылыңыздар жаңа сілтемелеріңіз арқылы. Жарай ма?